Дельфиндер бизнес көзіне айналмасын. Атырау жұртшылығы осындай талаппен өңірге өнер көрсетуге келген Мәскеу дельфинариіне қарсылық білдіруде. Флешмоб түрінде өткен қарсылық шарасына қала тұрғындар, үкіметтік емес ұйым өкілдері мен жастар қатысты. Көпшілік және жоба жетекшілерінің пікірін тілшіміз Арыстанбек Кенже тыңдап қайтқан еді. Мына арнайы жәшік дельфиндерді тасымалдауға арналған контейнердің бейнесі. Осы қорапқа кіріп шыққандар мұхит мақұлығының тарқапаста қалай қиналатынын жете сезінгендей. Қорқынышты енді, қараңғыда қысылып батқан сияқты болып кетесіз. Дельфиндерді қамауымыз керек. Раньше я не задумывался. Бұрын дельфинарий жөнінде онша ойланбап, енді байқасам, бұл жан иесін азаптаудың ең жабайы түрі екен. Мұхит мақұлықтарына ара түсуді өңірдегі үкіметтік емес ұйымдар бастама көтерген болатын. Күні бүгін олар еліміз бойынша дельфинарий бизнесіне қарсы 9000-нан астам қол жинапты. Негізгі мақсатымыз біздер осы атыраулықтар, қазақстандықтар жалпы біздің қарсылығымызды білдірейік деп едік осы қатал адамгершіліксіз бизнеске. Себебі дельфиндер деген олар енді адаммен тең деуге болады. Үндістанда олар тіпті тұлға ретінде заң жүзінде тұлға болып есептеледі. Ал дельфинарий мамандары болса, бұл бизнес көз емес, жұртшылықты тірі табиғатқа жақындатуға арналған шара дегенді алға тартады. Наш проект уникален тем, что біз осы жобаны 2006 жылдан бері жүзеге асырып келеміз. Алматы, Орал қалаларында өнер көрсеттік. Жұртшылық жақсы қабылдады. Әсіресе балалардың қуанышында шек болмады. Ал біреулерге ұнамаса, олардың өз еркі. Қалай дегенменде Қазақстан мен дельфиндер үйренген ортаның арасында мыңдаған шақырым қашықтық жатыр. Бұл климаттық өзгешелік дельфиндерге кері әсер тигізетіні даусыз. Осыдан 5 жыл бұрын Көкшетауда Дейл есімді дельфин осындай жүкті көтере алмай өліп қалған. Кейін оның құрбысы ленточкада жалғыз ойнаудан бас тартып, артынан өзі де ажал құшыпты. Атырауда Мәскеу дельфинарийі 7 тамыздан бастап өнер көрсетеді. Олар бұл жолы 2 дельфин, 1 ақ кит және 2 теңіз мысығын алып келмек. Көрмегенге көсеу таң деген бұл біреу үшін қызықта шығар. Алайда бізділдескен мұнайлы өңірдің тұрғындары дельфиндерді азапқа салып лезет алуға онша құлық танытпай отыр. Арыстанбек Кенже, Темірлан Сұлтанғазиев, хабар, Атыраудан.